Жекешелендіру бағдарламасына енген 6533 нысан мемлекет еншісінде қалатын болды. Бұл туралы бүгін Ұлттық экономика министерлігінің өкілдері үкімет отырысында хабарлады. Бұл кәсіпорындардың 85% әлеуметтік секторға тиесілі. Министердің орынбасары Серік Жұманғариннің айтуынша, қалғаны мемлекеттік және квазимемлекеттік нысандар болып табылады. Жалпы жекешелендіру бағдарламасы басталғалы 300-ге жуық кәсіпорын сатылып кетті. Елбасының тапсырмасы бойынша біздер келесі жылдың соңына дейін бүкіл приватизацияны бітіруіміз керек. Қазіргі уақытқа дейін 296 объект сатылды, 116,1 миллиард теңгеге. Республикалық меншік бойынша 23 объект, 8,3 миллиард теңгеге, коммуналдық меншік 164 объект, 35,9 миллиард теңгеге, квазимемлекеттік секторде 109 объект 21,9 миллиард теңгеге. Үкімет меншігінде қалатын объектілерінің тізімін дайындады. Оның ішінде қазір 6533 мекеме.